Сіз көзіңіздің алдында бұрын-соңды көлбеңдеп жүрген нәрселерді байқадыңыз ба? Ол кішкентай ұзын шіркейге немесе мөлдір кесекке ұқсауы мүмкін. Сіз оларды анықтап көруге тырысқаныңызда жоғалып кетеді және назарыңызды басқа жаққа аударғаныңызда қайта келеді. Бірақ көзіңізді жууға асықпаңыз. Сіз көріп жүрген нәрсе жүзгіш шіркей деп аталатын қалыпты нәрсе. Бұл нәрселердің ғылыми атауы мускаe volitantes, латыншадан жүзгіш шыбындар. Және аты айтып тұрғандай мазаңызды да алуы мүмкін. Бірақ шындығында бұл шыбын немесе көздің сыртындағы нәрсе емес. Олар көз домалағының ішінде орналасады. Бұл шіркейлер қозғалып жүзіп жүргені үшін тірі болып көрінуі мүмкін, бірақ олай емес. Шіркейлер бұл көздің жарық баратын бөлігі көз торына көлеңке түсіретін кішкентай объекттер. Ол терінің бөлігі эритроцит немесе ақуыз болуы мүмкін. Олар көздің домалағының ішіндегі сұйықтықта орналасқандықтан көз қозғалған сайын олар да көздің қозғалысымен бірге қозғалады. Көзіңізді қозғап тоқтатқанда олар да қозғалып тоқтайды. Шіркейлер негізінен көбінесе анық көріне бермейді. Олар көздің торына жақындаған сайын анық көріне бастайды. Сіз қолыңызды жарық түсіп тұрған кезде үстелдің үстіне жақындатқаныңыз сияқты, көлеңке де жақындаған кезде анығырақ бола бастайды. Шіркейлер негізінде бір түсті жазықтыққа қараған кезде көріне бастайды. Мысалы, компьютердің экраны, қар немесе ашық аспан. Олардың бір түстілігінің арқасында шіркейлерді көре аламыз. Жарық қаттырақ болса, қарашық кішірейе түседі. Бұл егер шашыратылған лампаны бір бағытқа бағытталған лампамен ауыстырғандағы эффектке ұқсайды. Бұл кезде де көлеңке анығырақ түсе бастайды. Бұдан басқа тағы да көзге көрінетін шіркейге ұқсайтын феномен бар. Бірақ оларға қатысы жоқ. Егер сіз ашық аспанға қарап тұрып мынадай жылдамдықтағы нүктелерді байқаған болсаңыз, сіз көк жазықтықтағы энтропикалық құбылысты байқаған болдыңыз. Былайша алғанда, бұл жүзгіш шіркейлердің қарама-қарсысы. Бұл жерде сіз көлеңкені байқамайсыз. Көздің торына еніп жатқан жарықшаларды байқап жатсыз. Бұл жарықшалар эритроциттермен жүзіп келген лейкоциттер арқылы көрінеді. Лейкоциттер соншалықты үлкен болуы мүмкін. Алдына плазма кеңістігін жасап алып, капилляриді бір өзі толтыра алады. Кеңістік пен лейкоцит эритроциттерге қарағанда көк түсті көбірек сіңіре алғаны үшін, олардың капилляридегі еркін қозғалыстары бізге үлкен жылдамдықта жүзіп жүрген жарықша сияқты көріне бастайды. Идеалды жағдайда сіз жарықшаның артынан қара құйрықты көре аласыз. Бұл негізінде лейкоциттің артындағы эритроциттер. Кейбір ғылыми мұражайларда көк түсті экран экспонаттары бар. Мұнда сіз жаңағы айтылған эффекттерді күнделікті өмірден қарағанда анығырақ байқай аласыз. Барлық дерлік адам мұндай эффекттерді байқаса да, олардың саны мен түрі әртүрлі. Шіркейлерге келетін болсақ, біз оларды көбінесе байқамаймыз, өйткені ми оларға игнор жасай алады. Алайда егер шіркейлер көздің көруіне кедергі жасайтындай көп немесе үлкен болса, бұл көз ауруының симптомы болуы мүмкін, және мұндай кезде оны жедел емдетуіміз керек. Бірақ көп жағдайларда шіркей мен жарықшалар сияқты энтропиялық құбылыстар біздің көзіміздің айналаны көруі, көріп жатқан ортамыздан бөлек біздің биологиямыз бен санамызға да байланысты екеніне ескерту болып саналады.